Доброе утро, дорогие телезрители! В эфире утренняя программа «Кукшенра». И сегодня, в этот прекрасный, яркий осенний день, мы хотим поделиться нашим позитивным настроением вместе с вами. Кайлытан ардағайын кербес көкшенің ашарын кіргізіп, тату-датты күнге шып жатқан біздің тұрақты көрермендеріміз. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілей отырып, біз бағдарламамызды бастаймыз. Тікелей эфирде Кукшенра таңғы танымдық көңіл ашар бағдарламасы сіздерге тамаша таңнан тамаша көңіл күй сыйлағысы келіп отырған менің әдемі де сұлу көріп тәріптесім Зарина қыздарыңыз. И мой замечательный соведущий Абзал. Спасибо, что начинаете этот день вместе с нами. Мұңлы нәзік музыканың тілімен, скрипкамен, фортепиано үнімен, болсам егер Бетховендей виртуоз аясында тербетерем түнімен деп ақындарымыз айтқандай, ән көңілдің ажары. Олай болса көңілді көтерер бір әсем әуезді әнге кезек берсе. Қалай ойлайсың, Зарина? Предлагаю посвятить эту музыкальную композицию нашим любимым телезрителям.
Для тех, кто только включил свои телевизоры, хочу напомнить, вы смотрите прямой эфир утренней программы Кокшенура. Наш телефон 252505. Прямо сейчас вы можете дозвониться к нам и передать приветы своим друзьям, поздравить именинников с днем рождения. Им будет очень приятно услышать от вас добрые пожелания. Енді ғана ойынып жатқан құрметті телекөрермендер, таңғы жаттығуларыңызды естен шығармағандарыңыз жөн көтеріңгі көңілгейде таңғы жаттығуды бізбен бірге жасаңыздар. Наши спортивные наставники настроят вас на бодрый рабочий день. Итак, вместе с нами встаем ближе к телевизору. Вашему вниманию рубрика 3-4. Доброе утро, меня зовут Ксения, я инструктор по фитнесу. И сегодня у нас разминка с гантелями. Шагом марш. Марш. 4, 3, 2, 1. Делаем вдох. Выдох. Еще вдох. Выдох. Марш. 4, 3, 2. Степ-тач. Вправо. 4, 3. Еще 2, 1. Захлёст на каждый счет. Захлёст. 4, 3, 2. Степ-тач. Еще степ-тач. 4, 3, 2, 1. Руки на пояс. 4, 3. Осталось 2, 1. Open step. Вправо. 4, 3. Еще 2, 1, добавили руку в сторону, в сторону. 4, 3. Еще 2, 1, рука наверх, вверх, вверх. 4, 3, 2, 1, руки перед собой, разворот корпуса вправо. 4, 3, 2, 1. Собрали ноги, перешли на марш. Делаем вдох, выдох, еще вдох, выдох. Берем гантели, ноги на ширине плеч, разводим руки в сторону. На 2 счета в сторону, 2, вниз, 2, наверх, 2, вниз, еще 2. На каждый счет 8, 7, еще 6, 5, 4, 3, осталось 2, 1, 3, пружина, 3, 2, 1, вниз, 3, 2, 1, на каждый счет 8, 7, 6, еще 5, 4, 3, осталось 2, 1, наверху пружина, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, опустили руки вниз, завели перед собой, вперед, 2, вниз, на 2 счета наверх, на 2 счета вниз, последний раз, на каждый счет 8, 7, осталось 6, 5, 4, 3, 2, 1, 3, качаем, 3, 2, 1, вниз, 3, 2, 1, последний раз, на каждый счет, еще 4, 3, осталось 2, 1, наверху пружина, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, опустили руки вниз, присед, 2, вниз, 2, наверх, на 2 счета вниз, на 2 счета наверх, еще, на каждый счет вниз, наверх, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 3, качаем, 3, 2, 1, наверх,
Три, два, один. Еще два, три, два, один. Последний раз. На каждый счет. Восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, два, один. Внизу пружина. Восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, два, один. Наверх выросли, убираем гантели. Ноги ставим шире, делаем вдох, выдох. Еще один вдох и выдох. Ушли вниз, перешли в правую сторону, ушли влево. Центр, обхватили ноги руками, потянулись вперед. Ладони вниз, аккуратно собрали ноги вместе. И начиная от поясницы, медленно раскручиваем позвоночник наверх. Плечи заводим назад. Один, два, три. Шире шаг, правая рука в сторону, левая рука в сторону. Красиво встали, себе похлопали. Молодцы. Құрметті телекөрермендер, есіңізге сала кетейін, эфирде Көкше нұры таңғы танымдық көңіл ашар бағдарламасы. Бізбен байланысқа шығып, ақжарма тілектеріңізді білдіріп және жақындарыңызды бүгінгі мешікті мерекелерімен құттықтай аласыздар. Біздің байланыс нөміріміз 252505. Сегодняшний эфир будет очень ярким и интересным. Наши коллеги подготовили для вас интересные рубрики. Зарина, сондай-ақ, қызықты айдарлардан бөлек біздің студиямызға қадірменді меймандар шақырып қойдық. Ол кісілер туралы сәлден соң білетін боласыздар. Каждый день по всему миру происходят различные события. Материалы нашей рубрики «Этот день в истории» включают в себя разнообразную информацию о событиях, произошедших в этот день в мире как в далекие прошлые, так и в недавние годы. Среди них события, оказавшие влияние на ход истории, памятные даты, интересные факты, а также биографии некоторых исторических личностей наших современников, которые вместе составляют своеобразный портрет дня. Езерин, дұрыс айтасың, олай болса, бүгінгі күннің елеулі оқиғалы жайлы сіздер біздің кезекті айдарымыздан көре аласыздар, арнадан ауыспаңыздар. Он 18 қазан рухани келісім күні. 1992 жылы қазанда Алматы қаласында рухани келісімнің бірінші әлемдік конгресі өтті. Конгреске қатысушылар 18 қазанды рухани келісім күні, қақтығыстар мен жанжалдарға тоқтам салу, татулық іздеу, көмек күні деп жариялау туралы манифест қабылдады. 1992 жылдан бастап бұл күн Қазақстанда атаулы күн ретінде атап өтіледі. Бұл күні Әзербайжан Республикасының мемлекеттік мейрамы, тәуелсіздік күні атап өтіледі. Қазақстан Республикасы мен Әзербайжан Республикасы арасындағы дипломатиялық қарым-қатынас 1992 жылғы 27 тамызда орнатылды. 18 қазан галстук күні. Бұл мерекенің отаны Хорватия. Осы елде заманауи галстук үлгісі пайда болған. Дәл осы күні 1939 жылы Қарағанды облысының Ұлытау ауданы құрылды. Аудан орталығы Ұлытау ауылы. Аудан құрамына 15 ауылдық округ және 25 елді мекен кіреді. 1997 жылы Алматыдағы 8 март көшесіне ұлы композитор, Қазақстанның халық әртісі Шәмші Қалдаяқовтың есімі берілді. 2007 жылы Талдықорғанда велоспорттан Қазақстан Республикасы олимпиадалық дайындық орталығы ашылды. 2011 жылы Анкарада Түрксой халықаралық ұйымы мен Этимисут әкімшілігінің бірігі бұйымдастыруымен Қазақтың халық композиторы, белгілі күйші Дина Нұрпейісова саябағының ашылу салтанаты болды. 2013 жылы елбасының төрағалығымен өткен Нұр Отан партиясының кезектен тыс 15-ші съезінде партияның жаңа атауы бекітілді. 2015 жылы Түркияның бас қаласы, Анкарада 9-шы ғасырдағы түркі жырауы және атаңызға айналған композитор Қорқыт Атаның шығармашылығына арналған халықаралық конференция өтті. Конференцияға ұлы жыраудың шығармашылығына қызығушылық танытатын әлемнің түрлі елдерінің өкілдері қатысты. Осыдан 58 жыл бұрын танымал әртіс әрі режиссер Жан-Клод Ван Дам дүниеге келді. Бүгін Жаяу Мұса Байжанұлының туған күні. Для тех, кто только включил телевизор, хочу напомнить, вы смотрите прямой эфир утренней программы Кокшенура. Наш телефон 252505. Прямо сейчас вы можете дозвониться к нам и передать приветы своим друзьям, поздравить именинников с днем рождения. Им будет очень приятно услышать от вас добрые пожелания.
Бүгін біз ақындар әлеміне сыр шертетін боламыз, яғни бүгінгі тақырыбымыз жетеудің хаты деп аталады. Ақмола облысы Нұр Отан партиясының қолдауымен Алдаспан сериясы бойынша көкшелек жас жеті ақынның кітаптары шыққан болатын. Біз бүгін осы төңіректе әңгіме өрбітетін боламыз. Студиядағы қадірменді қонақтарымызды, меймандарымызды шақырып қойдық. Сәлден соң көре аласыздар. Ну а пока наши гости готовятся к эфиру, предлагаем вашему вниманию музыкальный клип. Құрметті телекөрермендер, эфирде Көкше нұры таңғы танымдық көңілашар бағдарламасы. Біздің студиямызға хабарласып, жақындарыңызды бүгінгі меншікті мерекелермен құттықтай аласыздар. Біздің байланыс нөміріміз 25-25-05. Олай болса, біздің студиямыздың төріне бүгінгі қадірменді меймандарымыз, қонақтарымыз да келіп жайғасып қойған шығар. Таныстырып кетейін, Бұланды ауданының, Бұланды ақпарат газетінің тілшісі Жайнарбек Заңдыбай, ақын ағамыз, және де әдебиет өнер музейінің ғылыми қызметкері Бақытбек Бекмұратұлы. Бұл кісілердің кітаптары шығып жатыр, Нұр Отан партиясының қолдауымен Алдаспан сериясы бойынша. Бірінші құтты болсын айтып қойып, таңғы көңіл күй қалай? Керемет. Жақсы, тамаша. Жалпы осы кітапты шығарып туралы алғашқы ой, жоспар қай кезде, қашан естідіңіздер осы Нұр Отан партиясының сіздер өздері хабарласты ма? Әлде неге іріктеліп сіздер алдыңыздар деген сияқты? Бұған негізі бұл кітаптың шығуына ұйытқы болған, жарға құлағы жастыққа тимей жүрген
біздің досымыз Мерген Тоқсанбай негізі себепкер болған. Және осы арқалы азаматтар, ғалым Мәдешұлы бастаған. Ротан партиясы. Сосын бір шама азаматтар, жаңа ел азаматтар бар. Демеушілік жасап, 7-1-де кітап жарыққа шықты. Бұл енді басқа өңірлерде болмаған жаңалық десек болады. Өйткені бірдей жаңағы жеті ақынның кітабы шығу деген бір жаңалық болды бізде. Қазіргі жастарда, әдеби ортада. А как давно вы пишете стихи? Бұл өлеңді жазуды өзім, өз басым, енді жайнар бітті білмейм. Студент кезден бастадық, енді алғаш осы қалаға Шоқан Уәлиханов атындағы университетке филология факультетіне түстік. Енді бала кезден ауылда өстік, жаңағы қой бақты, қоз бақты деген сияқты. Кейін қалаға келгеннен кейін қаланың өмірі, жаңағы ауылға деген сағыныш, анаға, атанаға деген сағыныштан барлығы жүректе бір тебіреніс толқыныс тудырған болу керек. Содан бастап алғаш сол ана тақырыбында, ауыл тақырыбында жазып бастадық. Енді ол әрине алғашқы қызығушылық болды. Кейін осы университеттегі группадағы топтағы қыздар, жігіттер көріп, жаңағы өлеңге деген құлшынысымызды, талпынысымызды одан әрі жаңағы өрлеуіне, дамуына әсер етті. Мұғалімдерге көрсетті, мұғалімдерге айтты, олар көріп жаңағындай жақсы баға берген соң қанаттанып, осы шығармашылық жолға, ақындық жолға бет бұрыс басталды. Жеке, сіз өзіңізді туралы айтсаңыз, қай кезден бастап жаздыңыз? Енді өлең жазу. Бала кезі ғой. Жаңағы шөпті түшінгенде өлең қылып, жаңағы тақпақтан бастадық қой бәрі осы мектепте. Кейін келе ақырын-ақырын жаңағы алмас ағалардың ізіне түсіп, өлеңдерін жаттап, сол кісілерге еліктеп, ақырын-ақырын поэзияға келдік, қырып жойып тастамасақ та. Өзіміздің айрықша ізімізді қалдырдық. А если сейчас наизусть помнить ваше первое стихотворение? Помните? Алғашқы өлеңдеріңіз. Ол енді қиындау болар енді. Ол кезде өз көп нені жаза бердік қой. Ол кезде расында да жаңағы шөптелең, шөңгөделең деген сияқты. Бірақ алғашқы енді студент кездегі өз адамның жазған өлеңдерінің ішінде, мысалы өзімен туған жер деген өлең бар, сол өзіме өте қатты ыстық жүрегіме. Енді қазір кейінректе мен ол өлеңді кішкене кемшін тұстарын көрдік. Әу баста жазғанда сол өлеңнен керемет өлең жоқ. Осы бір өзімнің алғашқы өзім жазып шыққан бір ішіндегі жаңағы жақсы соңы дүние сияқты көрінетті. Одан кейін кемшіліктері кейін жаңағы басқа ақындар, ақын ағаларымыз айтады. Өсе келе өзіңде талғамың өседі. Өлеңдерді оқисың, басқа ақындарды оқисың. Сол кезде өлеңнің кемшін тұстарын өзіңнің балалықпен, аңғалдықпен, алғашқы лепірме сезіммен жіберген кемшіліктердің бәрі көзіңе көрінеді. Сол кезде жаңағы салқын сабырмен, салқын ақылмен дейміз, сонымен қайтадан қарап түзедім. Сол туған жер деген өлеңді енді оқып беруге рұқсат етіңіздер. Бүгінгі таңның алғашқы өлеңі туған жер деген өлеңмен басталсын, одан кейін жәкенді өлеңдерін оқи жатар. Туған жер, туған жер, оттай ыстық топырағың, кең екен төскейің мен атырабың, өлеңім жайлауыңды жарға бөліп, шарқалған аспан көрліп жатыр әнім. Сәбеймін жүргігіңде үңгәлаған, ұлыңның еркен азын тыңда далам. Тауыңнан сағыныштың табын сезіп, сызылтып сабызғымды сырғам алам. Талай түн тыным таппай көзілмедім, алыстан аңсағаным өзің бедің. Жүрекке ақ жаңбырлы көктем орнап, керілді кемпір қосақ сезімдерім. Бар бақыт байланғандай бір басыма, ақ бұлттай жөңкілейін шыңғасыға. Шаттықпен шабарман жел сүйіншіле, сұрау сал сұлу қыздың сырғасына. Берде, енді кітаптарыңызды көрсетіп қойыңыз біздің телекөрермендерге. Жаңағы Алдаспан сериясымен Нұротан партиясы Ақмола облысы филиалы жаңағы Алым Мәдешұлының тікелей қолдауымен жарыққа шыққан жеті кітаптың екеуі осы көрермендердің назарында.
бұл жаңағы Жайнарбек досымның Бәсіре кітабы және өзімнің Қоңыр мұң кітабы. Және құрметті телекөрермендер, бүгін сағат кешкі 6:30-да, бүгін кешкі 6:30-да Үкілі Ыбырай атындағы облыстық филармонияда осы кітаптардың тұсаукесері болады. Сен қапы қалмаңыздар деп айтып қойдық біздің көкшетаулық тұрақты көрермендерге және де қала қонақтарына. Енді Жайнарбек аға, кітаптың аты Бәсіре. Неге Бәсіре деп қойдыңыз? Бұл жалпы Бәсіре деген енші мұра деген мағынаны білдіреді ғой. Бұл кітапты белгілі айтыскер ақын ұстазымыз Дәулеткерей Кәпұлы қойды атын. Бұл сенің өнердегі Бәсірең болсын деп, ардақта еншің бор, мұраң болсын деп Бәсіре деп қойған әңгейіне бізде қуана-қуана қарсы алдық. Бұйыртса енді осы Бәсіреден бір өлең оқып берейік. Бәкеңмен қалыспай. Дұрыс. Мархабат. Бәкең туған жер туралы оқып жатыр ғой жаңа. Жалпы осы айрандай ұйыған азаттығымызды кейінгі кезде көп көргісі келіп жүргендер бар ма, бір ұлттың намысымен ойнап жүргендер барды. Осыларға бір ойнамаңдар деп бір ауыз шырыммен жауап берген едім. Қабыл алыңыздар. Шыққан талай ғұлама, ойлы адамдар бұл қазақты тексіз деп ойламаңдар. Ұлтарақтай жер үшін жаным берер, ұлтымның намысымен ойнамаңдар. Бізге айтылған сол бір сөз текті деген, найзағайдай намысым көктіреген, қарсыласқан дұшпан да мына бізді қаһарына мінбесін деп тілеген. Айбаттансам жанарым оттай жанған, қандай жауда сескеніп тоқтайды алдан, абайсыз тиіскендер елдігіме жер бетінен өздерін таппай қалған. Жазира, кең даланы жайлаған бар, ұлтымды намыссыз деп ойламаңдар, аманатым бабасының қорғайды олар, әлі күнгі сертінен таймағандар, оданша ойнамаңдар. Бәрекелді. Как вы думаете, кто-нибудь может прочитать ваше произведение так же с душой, как и вы их написали? Біздің енді Бұланды ауданда менің жас қалам деген ақындар ермен бір. Жетекшісімін. Соны кез келген шәкірттерім жатқа оқып береді өлеңімді. Но вы чувствуете, когда с душой читаете? Енді бұл сұраққа мен жауап беретін болсам, жалпы Абай жалпы қазақ айтады ғой, жүректен шыққан сөз жүрекке жетеді дейді. Кез келген ақын, кез келген шығармашылық тұлға жалпы өлеңді жан жүрегінен шығаруға тырысады. Кейбір кезде болады енді, мысалы туған күн, тағы да басқа тақырыптарға өлең жазып беріңізші, осындай бір тақырып керек болып тұр, осындай сайысқа қатысушым, соған өлең жазып беріңіз. Ол дүние енді өлеңнің техникасын білесіз, сөз құрау білесіз, жазып бересіз. Ол жалпы шыққан дүние, оны жүректен шықты деп айта алмаймыз. Ал енді өзіңнің жүрегіңнен өткізген, өміріңнен өткізген, өзіңнің жан дүниеңмен сезінген дүниені жалпы оқырман да сезіне алады және сол өлеңді, сол өлеңдегі махаббат туралы тақырып болсын, жаңағы туған жер болсын, отан болсын, кез келген тақырыпта енді әрбір адамның басындағы бар дүние ғой. Сол бейне бір өзінің бойынан өткізгендей халде оқырман сезіне алады, түсіне алады деген ойдамын енді жалпы. Біз жеті ақынның да өлеңдері, шығармалары сондай баға алады деп сенімен айтуға болады. Рахмет. Зарина, осы ретте бір сұхбатымызды кішкене бөле тұрып, кезекті айдарымызға кезек берсек. Санкт-Петербург мемлекеттік орман техникалық университетінің ғылыми кеңесі бас ғимаратына Алаш көсемі Әлихан Бөкейхановқа естелік тақта орнатылатын болды. Алты Алаш көсемі Әлихан Бөкейхановтың 1890-94 жылдары оқып бітірген бұрынғы императорлық орман институты, қазіргі Санкт-Петербург мемлекеттік орман техникалық университетінің ғылыми кеңесі бас ғимаратының маңдайына өзінің даңқты тілегі 2015 жылы ЮНЕСКО бас конференциясының 38-ші сессиясы бүкіл әлемдік шынайы даңқты қайраткер деп таныған Әлихан Бөкейханға естелік тақта орнату туралы ұсынысты көпшілік дауыспен мақұлдады. Ескерткіш тақта орнатуды осы жоғарғы оқу орнының қазақ түлегі Майкен Әзенов ұсынып, ғылыми кеңестің қарауына арнайы хат жолдаған. Тақтаны жасатып орнатуды Ақ жол партиясы өз жауапкершілігіне алып отыр.
Құрмет телекөрімінде резіңіз сала кетек эфирде Көкшен ұры таңғы танымдық көмелешар бағдарламасы. Біз тікелей эфирде жұмыс жасаудамыз. Біздің студиямызға хабарласып, өздеріңіздің жақындарыңызды, туған туысқандарыңызды бүгінгі меншікті мерекелермен құттықтай аласыздар. Біздің байланыс нөміріміз 25-25-05. Но мы продолжаем беседу с нашими замечательными гостями. Енді, бәке, неге қоңыр мұң? Осы, жалпы, осы кітапты баспаға ұсынарда осы атауы қалай қойсақ деп. Өзім енді біраз ойландым, толғандым. Жалпы, қазақта қоңыр кеш, қоңыр домбыра дейді. Қоңыр саз, яғни қоңыр деген дүние жалпы қазақтың жаны. Жалпы қазақ осы қоңыр, қоңыр қазақтың өзі дүние танымы да, жалпы өмірге деген қазақтың түсінігі де өзі осы қоңыр деген түске келеді. Сондықтан әрі менің өлеңдерім көбінде жаңағы оқығанда таныс балалар, дос балалар, басқа ақын жігіттер сенің өлеңдерің кішкене мұңлау, ауыр жаңағы деген не айтып жатады, өздерінің пікірлерін айтып жатады. Сондықтан енді жаным қазақ болған соң, қазақ халқының ұлы болған сықтан осы қоңырмың деп қойуға өзім сонда шештім. А вот для тех, кто не в курсе, для наших телезрителей, расскажите, на какую тему вы пишете стихи? В основном. Жақсы, енді расын айту керек, енді жастау кезімізде көбінде махаббат тақырыбында жаздық. Енді ол енді өзіміздің сол кездегі... Қазір өсіп кесігін. Жоқ, ол сол кездегі көңіл күй ауанына байланысты енді. Ол кезде жас болдық деген тәрізді. Ашық болдық. Ал енді қазір кішкене сақайдық, есейдік. Сондықтан да бір жазған дүниелеріміз қазір етмо өлеңдер жазсам ба деп өзім ойлап отырым. Өйткені барлық ақындардың өлеңдерін оқымыз әлі күнге де махаббат. Ебір ауа мен жердің ортасында қалықтаған бір түрлі-түрлі түстер. Сондықтан осы қазақтығымыздан біздің ұлттық дүниелерден айырылып қалмасақ екен, сол жағында қаузысақ екен деп жаңағы соңғы жазған өлеңдер, мысалы пейзаж, қара шаңырақ деген өлеңдерім осы түсінікте жазылған. Бізді енді кішкене рухани жағынан жаңа мәкең айтып жатыр ғой. Жас кезде махаббатты жаздық деп әртүрлі тақырыпта, бүкіл тақырыпқа да қалам тартылды деп ойлаймыз. Бірақ негізгі қазіргі менің тоқталып жүрген, қазіргі жазып жүрген тақырыбым көбісі рухани, елдік, жердік, ұлттық мәні бар өлеңдер. Жақсы, Жайнарбек аға, жалпы осы Бұландыда әдеби орта қаншалықты жұмыс жасап жатыр? Бұл соңғы 4-5 жылда өте жақсы деңгейде. Қарқынды. Бұрын болмаған. Бұрын бір өлең жазсаң, әлгі өлеңді апарып тыңдататын, көрсететін адам таппайтынбыз. Қазір бар. Қазір айтыскер жастар өсіп келе жатыр. Алдымызда да үлкен айтыскер ағалар бар. Қазір солармен бірге бір жақсы орта бар әдеби. Жаңа айттық қой, жас қалам деген ақындар үйірмесі бар деп. Соның аясында басылымыз қосылып, жаңағы әдеби үлкен шығармаларды, өлеңдерді талдап бір керемет отырыстар болып тұрады. Вот вы говорили, что у вас есть стихотворение о любви, да? Правильно? Yeah. Что вас вдохновляет писать про любовь? Или кто вдохновляет? Кім шалып береді? Ол махаббат тақырыбына қалам тарту, бұл енді ғашықтық қалден шығар. Ғашық боласың, сол дүниеде жазылады. Енді бұл әр түрлі жағдайлар, кездесулер болады, қоштасулар болады. Болмаса бір жарқ етіп бір көрік баласың, автобустан көрік баласың, көшеден ол бейнені сен танымауың да мүмкін, олармен сен сөйлеспеуің де мүмкін, кездеспеуің де мүмкін, бірақ ақынның қиялы жалпы ұшқыр, түрлі жағдайлар болады сол ситуацияларға байланысты. Өзіңнің басынан кешкендей, болмаса жаңағы басқа бір адамдардың басынан кешкен дүниелер болуы мүмкін. Соны өз бойынан өткізіп, жүрегіңнен өткізіп, жаңағы өлең қып шығарып жатасың. Енді кейде сәтті болып шығып жатады, кейде сәтсіз болып шығып жатады. Бірақ жаңағы өзіңнің жүрегіңнен нақты шыққан білесің, соны оқырманға ұсынасың. Сен не дейсің? Сізге махаббат туралы жалпы. Біз енді махаббатқа шорқақпыз кішкене. Оны өзі бұл тақырыпқа қалам тартпағалы да бір 10 жылдай оқып алған шығар.
Есімде жылы соңғы рет қашан жазған. Үйленгенге де 10 жыл болып қалды. Үйленгенге де 10 жыл болды сол. Енді жаңа сайттыңыз қазіргі кезде сол пейзаж тақырыбында жалпы этноәлем деп сіз енді әдебиет және өнер музейінде жұмыс істейсіз. Осы жалпы мүмкін әсер бар шығар сол жерден түрлі-түрлі картинкалда түрлі-түрлі көріністер көресіз ғой. Енді жалған дүние шығарғым келмейді. Рас былай отырып мысалы мен ғашықпын деп болмаса мен сүйттім деп жаза беруге болады. Бірақ мен шамам келгенше оқырманға шынайы өлең ұсынғым келеді. Өзімнің бойымнан өткен, өзім көрген, өзім сезінген дүниені. Тым қиялға беріліп енді жастау кезде болды ғой. Енді есейдік, кішкене ой түйдік, ақыл жидық. Ендігі дүние өзімнің бойымнан өткізген дүниелерді оқырманға ұсынсам деймін. Мысалы, менің басымнан өткен дүние ол кез келген адам басынан өтуі мүмкін. Сондықтан да шаман келгенше шынайы дүниені халтура дейді ғой. Ойдан шығарып, қиялдан шығарып жазбай, жаңағы мысалы менің Қара шаңырақ деген өлең шығардым, мысалы соңғы өлеңім. Яғни ол жаңағы әкем менің қарайды күреңбелге, күйіз үйде жаңағы әкем мен баланың арасындағы сұхбат, бала тыңдап отыр, әкесі сөйлеп отыр. Яғни біз кигіз үйде далан сағынады, осы кигіз үйді жиып сап, ұмытқалы 10 жыл болып еді, соны бір құру керек еді деген тәрізді. Ол биыл енді менің інім бар, Шоқан деген. Сол інім үйленді. Үйленді де енді құдаларды қайда күтеміз? Барлығымыз айттық, үйде күтейік. Кәдімгі өзіміздің тұрған үй. Әкем айтты, жоқ, киіз үйіміз бар еді. Сол киіз үйді құрайық, сол киіз үйді күтейік деп. Енді оның шаруасы көп, ана жерде жаңағы арасында да 10 жыл болған, 10 жыл бұрын құрылған үй. Оның бауы бар, жебі бар, оның сыртынан жабатын жаңағы көшкілері бар, оның бәрі жыртылған, ескірген деген сияқты. Бірақ әкем болмай жүр сол жаңағы киіз үйді құрды, өзі жаңағы бауын бәрін жөндеп, оның бәрін жаңағы сырлап. Сонан кейін енді расында дені бойдан өтті, жаңағы ойлап отырып, соны неге өлең жазбасқа, мысалы. Ол әрберден соң менің әкем келін түсірген Қара шаңырақ. Сондықтан Қара шаңырақ деген бір өлең жаздым, мысалы. Шалып берді дейсіз ғой. Иә, енді өмірімнен алдым деген тәрізді ғой. Вот я все-таки вас подостаю вопрос о поэзии. Вот вы творческие люди, вы меня сейчас, наверное, поймете. По-любому, наверное, в вашем сборнике есть какое-то стихотворение, которое на ступеньку выше, чем остальные. Ну, любимое, можно так сказать. Подожди, нет, я не этот вопрос хотела задать. Вот если взять ваш сборник и изобразить его на картине, что бы это было нарисовано? Что бы было бы на этой картине? Вот. Шайлау. Ен ауылдың бір суреті шығарым еттейм. Өз алдында көсілген кең дала, керемет бір табиғаттың радиям бір келбеті сонда көрініс табарым еттеген ойдамыз. Это бы картина полностью раскрыла бы ваш сборник, да? Енді тура сіздің жаңағы дүниеңіз, тура жаңағы сіздің сұрағыңызға арнап жазғандай пейзаж деген өлең бар. Яғни бұл менің жалпы нені аңсап, нені қалайтын, нені сағынып жүргенім қазіргі уақытта сол өлеңде, осы өлеңде жаңағы көрініс тапқан. Ендеше рұқсат болса оқып берейін. Пейзаж. Келе жатыр таң атып, бозторғайдың шырылы, бара жатыр жоғалып, түндегі айдың сынығы, қоңыр белде жайылған көп жылқының ішінде шапқылап жүр биылғы кер биенің құлыны. Қойлар жатыр қотанда, маңғазданған төбеттер, таңның нұры аялап көк шалғынды өбектер, қырдан асып жоғалған қара жолдың бойымен кәрменді қолтықтап келе жатыр теректер. Биік таулар ұйқыда, таң алдында көзілген, айдында аққу сыңсыйды өзін жалғыз сезінген. Көл шетінде ақ боз үй, ал аспанда ақша болт, ақ боз үйдің қасында ақ боталы бозынген. Тыныштықты бұзғысы, келмейтіндей тіршілік, ызыңдайды жел ғана әлденеге күрсініп, қол ұстасқан шеткерек, қос қайыңның түбінде
бал-бал тастар қарайды, күн шығысқа күрсініп, келе жатыр таң атып, бозторғайдың шырылы, бара жатыр жоғалып, түндек айдың сынығы, қарап тұрды қызығып, қарап тұрды сағынып, көзін алмай суреттен көшпенделдің бір ұлы. Бәрекелді. Вот все знают, что у Пушкина любимое время года – осень. Интересно, а ваше любимое время года? Когда вы... Да, в какое время года? Жалко, ақындардың барлығы күзде шабыт оянама дейм. Бізде де күзде біраз қалам тартқан жырларымыз да бар. Бәкеңде құралақын неміш жар ожағынан. Әрине. Күз біздің де керемет жақсы көрдім. Ал енді жәкеңдікі күз жалпы өзіме жылдың әр мезгілі ұнайды мысалы. Ақ қар жапалақтап жауып тұрған қысқы кеші неге ұнамайды? Болмаса көктем, қалай аңсап күтеміз көктемді мысалы. Көктемді сағынасың, жазды сағынасың, күзді сағынасың. Енді жылдың төрт мезгілі де адам баласы үшін қадірлі ыстық қой. Қайсысын бөліп жаралмай, менді жәкеңдер күзді ұнатып жатса, күзде шабыты оянып жатса, әлде қобақ, әр адамның өз қабылдауы бар табиғат. Жақсы, енді осы кітаптан ішінде қанша өлеңдер енді? Бұған енді біршама өлеңдеріміз кірді. Сұрыпталып алған, нақты қанша өлең кіргенін санағанда жоқпыз. Бірақ осы соңғы жылдары жазылған, жаңағы осы кітапқа лайық ау деген өлеңдерді салдық, сұрыптап. Енді жалпы жеті ақын ғой осы кітап шыққан, соларды да бір атап кетсеңіздер, қандай-қандай ақындар осы біздің? Жеті ақын бұл енді Ақмола облысында бұрын осындай жеті ақынның кітабы бір сериямен шығу болған жоқ тарихта. Жалпы өзі Қазақстанда болды ма деген сұраққа да жауап беру қиын. Бұның енді басы қасында жүрген осы Алдаспан сериясымен шықса деп, бұл Мерген Тоқсанбай, ақын Мерген Тоқсанбайдың кітабы «Антитеза» деген. Одан кейін өздерін қалық жалпы танылып қалған республикаға «Ойылы Қуаныш Оспан» деген ақынның кітабы, «Аспандағы Астыра» деген. Және Серікбай Әбілмәжін деген ақын досымыз бар, оның кітабы «Саршатамыз» деген. Сонымен бірге міне Жайнарбектің кітабы осы «Бәсіре» деген. Құрмет Құралқан деген ақын жігітіміз бар, ол жаңағы қазір бір мәдениет үйінің меңгерушісі. Оның «Мөр» деген кітабы, жалпы «Мөр» деп қойыпты, оның жаңағы «Мен өлмейтін рухпын» дегенді білдіреді дейді. Сонымен бірге жаңағы Серғазы Қайырболды деген талантты жас ақын жігіт бар, сол жігіттің кітабы «Посткриптум» деген және «Менің қоңырмын» кітабы. Уважаемые гости, если вы не против, предлагаю прервать нашу беседу буквально на несколько минут и посмотреть нашу следующую рубрику. Рин. Если вы не хотите ехать на мойку, где ваш автомобиль будут мыть химикатами, вы можете сделать это сами. Все, что вам нужно, это кастильское мыло, которое изготавливается из растительных масел и является полностью органическим. Вам лишь нужно развести его водой и протереть им машину и дворники. Это моющее средство не повредит краску, как это могут сделать химикаты. Очистители соды и уксуса. Если вы иногда едите и пьете в машине или же возите детей, которые могут что-то уронить, вы точно знаете, какой липкой и грязной может стать обивка сидений. Для ее очистки нужно просто смешать уксус и соду до образования пасты, а затем распределить ее по обивке с помощью зубной щетки. Дайте смеси высохнуть и соберите остатки пылесосом. Этот способ не только устранит пятна, но и придаст свежий аромат салону. Устранитель запахов. Если у вас в машине плохо пахнет, прежде всего нужно найти и устранить источник запаха. Смешайте соду и свое любимое эфирное масло в стеклянной банке с крышкой. Затем проделайте в крышке несколько отверстий и поместите банку в машину, например, подстаканник или любое место, где банка будет стоять вертикально. Это позволит устранить несвежий запах и сохранить свежесть в салоне вашего автомобиля. Құрметті телекөрермендер, естеріңізге сала кетейін, эфирде Көкшен нұры таңғы танымдық көңілі шығар бағдарламасы. Біз тікелей эфирде жұмыс жасаудамыз. Біздің байланыс нөміріміз 25 25 05.
Ну а мы продолжаем беседу. Костя. Жалпы, кештің аты жетеудің хаты деп аталады енді. Бесеудің хаты дегенді естіген біз. Неге жетеудің хаты? Кімнің ойы осы кештің? Жалпы, жетеудің хаты деп жігіттер ақылдасып отырып қойылғанақ, ортақ осы кештің атауын қалай атаймыз. Әрі бұнда жеті ақынның бірдей шығармашылық кеші кітаптарын тұсау кесері жеті деген сөз болу керек. Және енді олардың өлең жазатын, поэзия жазатын қалай көрсетеміз деп ойландық. Енді бесеудің хаты бар, бұл енді тарихи, саяси дүние. Біз енді жалпы оқырмандарға жолданған жеті жас жігіттің жүрегін жарып шыққан жырлары осы. Кітап емес, хат деп беруге солай келістік. Сондықтан жетеудің хаты, жетеудің жүрек хаты оқырманға арнаған У нас семь прекрасных поэтов. Вот вопрос, как вы нашли друг друга все? Зинда, жаңадан таныс білісіп жатқан жоқпыз. Тайғылынан тебіс өскен балаларымыз, тетелес өскен құрдас, сырлас, өнердегі достар. Сондықтан кішкентайдан бірге өскеннен кейін біз аралас құралас өстік, дос болып өстік. Соның арқасында міне бірлігіміз, берекеміз тарқамай осы күнге жетіп отырмыз. Енді бұл кез келген шығармашыл тұлғаның, кез келген өнер адамының өсуі, бұл жалғыз адам өспейді. Мысалы, жалғыз ат шауып бай келмейді ғой, жалғыз өз шауып. Сондықтан да ол қасында жаңағы қатарласып, үзеңгі қағыстырып, басқа дүлділер, сәйгүліктер қатар ілесіп шауып келе жатса, оның да жаңағы жүйріктің қаны қызып, жаңағы аламанға алған ұмтылады. Сол тәрізді мына шығармашылық жолда да, өнер жолында, өлең жолында, ақындық жолда біз жаңағы достарымыз үнемі мына осы шығармашылық жолда танысқан. Мысалы, мен бұл ақындарды, жеті ақынды бұған дейін білмеген. Осы өнер жолына келгенде әртүрлі жаңағы мүшәйралар болады, әртүрлі ағаларымыздың кештері болады, әртүрлі әдеби кездесулер болады деген тәрізді. Осы жолда біз таныстық. Жаңағы бір-бірімізбен шығармашылық байланыс орнаттық, ой пікіріміз, жалпы мақсат мұратымыз бір арнаға да жаңағы түйісті деген тәрізді. Сондықтан араласып құраласып тұрамыз, отбасымызбен араласып тұрамыз деген тәрізді. Қуанышта, қиындықта бірге боламыз деген тәрізді. Сондықтан сол себепті де енді біздің осы жеке-жеке емес, жетеуіміздің кітабымыз бірдей бір уақытта шығып жатуы сол достықтың, сол шығармашыл байланыстың бір нәтижесі болса керек. Рахилда, енді... А как вы оцениваете творчество друг друга? Ну вот, произведение. Вы же читали по-любому. Иә, ол бір-біріміздің жазған жаңағы өлеңдерімізді талқылап отырамыз, қалт жібермей қадағалап қарап отырамыз. Сондай бір жаңағы бір-біріміздің өлеңімізге енді дұшпан көзбен қарайтындай әдетіміз жоқ. Керісінше бір-біріміздің өлеңімізден шабыт аламыз, жаңағы бір өзімізде жоқ дүниелерді аламыз, саралаймыз деген. Қазір енді қазір заман дамыған кезеңі, әлеуметтік желілер бар әртүрлі. Мысалы, Facebook парақшасы, Instagram парақшасы, енді әртүрлі парақшалар бар ғой. Қазір бір жақсы, бұрынғы ақындар жазады, ол газетке шыққанша, ол кітап болып шыққанша, оқырманның қолына жеткенше ол дүние суиды. Болмаса біраз уақыт өтеді. Қазір өлеңді мысалы түнде жазасың, мысалы дейік, таңертең не болмаса дәл сол уақытта оқырманға мысалы өзіңнің парақшаңда 5000 дос болса, соның барлығына ұсынып жіберуге сенің хақың бар. Мысалы 5000 адамдық аудитория үлкен ғой енді. Енді осы оға ұсынар бұрын алдымен жаңағы жазып шыққан өлеңді біреу оқыса екен деп тұрасың. Біреудің пікірін білгің келеді, оның эмоциясын көргің келеді. Ол қандай шықты? Кейде өзіңді өзің аяйсың. Өзің жазып шыққан, өзіңнің жүрегіне шыққан туынды болған соң кемшін тұстарына сен көз жұмып қарау мүмкін. Болады ғой енді. Өзіңді адам болған соң, пенде болған соң. Енді сонда осы ақын достарымызға оқшы қандай әсер дейсің. Бұлар енді өздері тікелей шығармашыл жолда болған соң, егер расында да сені жаңағы өзің аяушылық білдіріп жіберіп алған кемшіліктерің болса көруі мүмкін. Осы жер осындай еді ғой, осы сөз осындай тіркес болмаушы еді ғой деген тәрізді мысалы.
сонда жаңағы оны енді кемшілікті рас бар болса, расымен де сен ол көріп тұрса, сен көрмеген болсаң, онда әрине оны түсініп, рахмет, басқа сөз алмастырасың, басқа тіркес құрайсың деген тәрізді. Әрине, енді бұлардың әрқайсының өлеңдерін оқып тұрамыз, бір-бірімізге оқып тұрамыз, кездескенде әртүрлі кештерде, кәдімгідей, ой, сенің анау өлең осындай бопты ғой, мынау өлең осындай бопты ғой, ой, керемет, осындай жазу керек, осылай жазу керек, осындай республикада осындай үлкен ақындар бар, мына ақын күшті, осы ақынды оқу керек деген тәрізді бір-бірімізге бағыт-бағдар беріп, достық, жаңағы жанашырлық танытып жатамыз. Как замечательно, что вы такая большая, крепкая, дружная команда. Хочу вам рассказать про нашу книгу. Это, конечно, не сборник со стихотворениями, но книга, она у нас предназначена для нашего музея. Гости нашей программы утренние оставляют свои пожелания. Могу я вас попросить пару слов написать? Инда, берілген уақыт шектеулі. Пока один пишет, второй. Сәтті пайдаланып отырып, біздің телекөрермендерге, өз өріміздің жылы лебіздерімізді, және бүгінгі осы кітаптардың тұсаукесері болатын, пайда болатын, тағы да бір естеріне сала кетсеңіз. Рахмет, құрметті көкшетаулықтар, қала тұрғындары, қонақтар. Бүгінгі арайлап атқан таңдарыңыз барлығыңызға тек жақсылық әкелсін. Сіздердің жүректеріңізге жылулық тілеймін. Өлең оқыңыздар. Поэзияға, өмірге жақындық, бұл адамның өміріне өзгеріс енгізуі мүмкін. Сіздің қиындықтарыңызды жеңіл қарауға көмектесуі мүмкін. Бүгінгі біздің жетеудің хаты атты әдеби кешіміз, кітаптардың тұсаукесері Үкілевір аятындағы Ақмола облыстық филармониясында өтеді кешкі сағат 6:30-да. Сіздердің барлықтарыңызды осы кездесу кешінен көрермен ретінде көруге біз асықпыз. Келіңіздер, көріңіздер. Рахмет, ал енді Жайнар бекімізді сіз өзіңіз. Жалпы бұландыға, Көкшетауға бір сәлеміңізді жолдап. Я, құрметті жерлестер, бүгін бір тағылымды үлкен шара болайын деп отыр. Бұйыртса, поэзия әлеміне өзіндік орны бар жастар, жаңа Қуаныш Мергендер бастаған достарымыз бір үлкен кешке ұйытқы болып, бір сәйгіліктердің бауырының жазылуына, көсілуіне себепкер болып отыр. Бұйыртса, осы кештің көрермені болыңыздар, әсерлі өлең тыңдаңыздар, барлықтарыңызды да жұдырықтай жұмылып, атсалысуға шақырамыз. Мы были рады с вами ближе познакомиться, рады были, что вы нам прочитали такие замечательные стихотворения. Пусть ваша команда развивается, ваше творчество. Пусть вас знают не только в Кокшетау, но и по всему Казахстану. Бәрекелді, рахмет. Құрмет теле көрермендер, тағы да айта кетейік. Бүгін сағат кешкі 6:30-да Ақмола облысы Күлеубір аятындағы облыстық филармонияда жетеудің хаты атты Көкшетаудың жас жеті ақынының кітаптарының тұсаукесер рәсімі. Келіңіздер, біз де міндетті түрде баратын боламыз әрине. Енді бүгін бізде қонақта болған көптеген облыстық республикалық жыр мүшәйрелерінің жеңімпазы Бұланды ауданынан келіп тұрған арнайы Бұланды ақпарат газетінің тілшісі Жайнарбек Зандыбай Мырза және Әдебиет өнер музейінің ғылыми қызметкері Бақытбек Бекмұратұлы. Сіздер көптен көп рахмет, алтындай уақыттарыңызды бөліп бергендеріңізге. Бүгінгі сіздерге сәттілік тілейміз, шығармашылық табыс тілейміз. Біздің ұжымның атынан келесі ән шашу сіздердің құрметтеріңізге арналады. Ой, рахмет. Just the sound.
Құрметті телекөрермендер, есіңізге сала кетейік, эфирде Көкше нұры таңғы танымдық көңіл ашар бағдарламасы. Біз тікелей эфирде жұмыс жасаудамыз. Біздің байланыс нөміріміз 252505. Біздің студиямызға екінші меймандарымыз келіп, жайғасып таныстыра кетейік. Бұл екінші ақындар легі көптеген республикалық жыр мүшәйрелердің жеңімпазы, халықаралық шалғыт фестивалінің дипломанты ақын Мерген Тоқсанбай және де жас ақын тұңғыш кітабы шығып тұр, құтты болсын айтып қояйық, Серғазы Қайыр болды. Хош келдіңіздер, таңғы көңіл-күй қалай? Күшті, өте тамаша. Серғазы, сенің көңіл-күйің қалай? Өте жақсы. Қобалжу бар ма жалпы бүгінгі? Кеше ғана кітап шықты, бүгіннен кітап тұсау кесері ойында отыр, көңіл-күй тамаша. В первую очередь поздравляем вас с выходом сборников ваших. Ну, расскажите нам и нашим телезрителям, о чем вы пишете? Про что именно? Основная тематика ваша? Негізгі тақырып енді белгілі махаббат қой. Махаббаттың айналасындағы тақырыптар. Сосын туған жер, ауыл, патриоттық тақырыптар бар. Сосын философиялық лирикалар бар. Берген сізді. Да, бізде енді айтатындай бір не жоқ, айырмашылығы жоқ бұлардан, бірақ әркім өз дүниесін жаңадан басқаша, басқа қырдан бергісі келеді ғой. Серғазының жазғанынан мен жазғанының ерекшеліктері, айырмашылықтары әрине болып тұр, бар. Мен мысалы кейде бір әдемі дүниені өзімде жоқ нәрсені мысалы Серғазыдан тауып аламын да, бұлай неге айтпадым депті, мынау күшті айтыпты. Сосын мысалы кейде отырып аламын да, қыздарға Серғазының өлеңдерін оқимын да. Мен өз біраз өлеңім махаббат туралы ғой, бірақ отырып мен Серғазыны оқимын да, өйткені білемін, тартымды да жақсы жазады. Жаңағы бұның ерекшеліктері сода ғой, сүйсіну болмайсың да, кәдімгі жақсы өлең болса іздеп оқисың. Негізгі екі кітапта да сол туған жер, махаббат, дін, көңіл күй жаңағы лирикалары ғой. А почему антитеза? Әр адамның өзі бір екіншісі болады ғой. Мысалы сіз таңертең жұмысқа осы бүгін бармай-ақ қойшы деп жататын, сосын екіншісі жатады, жоқ, бару керек, ертең ақша түспей қалса кредитін жаба алмаймын деген сияқты. Бұл да сол сияқты өлеңдегі дүниелер менің. Ішкі қарама қайшылықтар, өзіңмен күресу, жаңа бірдеңелер жасау, болмаса сол неменеге керек деген сұрақтар сияқты. Сондай бір жалпы өлеңнің ішінде де өзі қарама қарсы ойлар көп кездеседі. Сосын антитеза деп қойдық. А почему по скриптам? Ол негізі қазір жалпы әлем әдебиетінде көп қолданып жатқан тәсіл, пастиш тәсілі деп аталады. Басқа классиктерге сілтеме жасау әдісі. Бұл жерде орыстың ақыны Бродский сілтеме жасалған. Тіпті мынау кітаптың сыртындағы суреттің өз дәл сол Бродскийдің өлеңіндегі берілген сурет, осында берілген Бродскийдің по скриптам деген өлеңіндегі көңіл күй негізінен осында берілген, бірақ айналдырылып, тонын айналдырып басқаша берілген деп. Енді Мерген, біз білеміз, осы уақытқа дейін бір емес үш кітабыңыз жарық көрген болатын. Енді жалпы осы кітаптарда жалпы сізге де қойылатын ортақ сұрақ, қанша өлеңдер топтастырылды? Салып шығыңызшы, сен сынап шығып мен айналдырайын. Енді іріктеніп алынды өлеңдер, өйткені біз Қуаныш Оспан бар, Серік Байбіл Мәжін бар, үшеуміздікі ең көп, ең қалың дегенде сол 150 бет болсын, бұдан артық болса кітап әдем болмайды дедікті. Сол қысқартып ең керек дүниелерін алдық. Сосын жігіттердің бәрін кітаптар бір стандартпен, бір сериямен жарық көріп жатыр. Жалпы бұған өзі ғалым Мәдешұлының көп еңбегі сіңді. Негізі барған бетті өзі сенің кітабың шығарып берейік Мерген деді көктемде. Мәлік Абдулла музейі Құдайбер Мырзабек ағам бастап жаңағы шығармашылық кешін берген уақытта бір күн қалған кезде ғалым Мәдешұлы звондайды, келіп кетші деп. Сосын барсам, кешім болайын деп жатыр екен, қандай көмек керек бізден дейді. Сосын айттым, аға бәрі дайын, келіп қонақ болыңыз, басқа түк керек емес дедім. Сосын жарайды, онда артынан бір келерсің деді. Сосын артынан тағы звондап шақырды, сен келем деп едің, жоқсың ғой деп. Сосын бардым, кітабым шығарып берейік дейді. Сосын ойладым,
бізде осы бір жастар бар еді, кітаптар шықпай жүрген, мысалы Бақытбектікі шыққан жоқ, Жайнарбектікі бір рет шықты, Қуаныштікі екі жыл бұрын шықты, біраз жиналып қалған дүниелер бар да. Сосын Серғазы ұзынан, Серғаз, сенде қанша өлең бар? 20 шақты өлең бар деді. Дал мен сен күзге таман кітабын шығарып берейін, сондай мүмкіндік болып тұр деп. Жаза аламын ба дейді, толмайды шығар дейді. Жоқ, сен толтыра сал, дұрыстап жазып деп. Содан кейін мынаның жазған дүниелері бұрынғыларынан кәдімгі кейінгі уақытта жазған кітаптың соңғы жағында тұр, араласып тұр негізі. Сол кейінгі жазған дүниелер бұрынғыларынан мықты шығады, бұған стимул болды кәдімгідей. Сөйтіп ғалым мәдешұлы айттым, жеті ақын бар, осындай осындай өмірбаяндары, жетістіктері осындай, солар шығарайық деп. Сосын рұқсатын беріп, келісім беріп шығардық енді. Бүгін тұсаукесер республикадан қонақтар келіп жатыр. Қазақстан жазушылар одағының төрағасы Ұлықбек Есдәулет келіп жатыр. Мәдениет және спорт министрінің кеңесшісі Бауыржан Қарағыз, өзіміздің жерлес ағамыз ғой, ақын, сол кісі келіп жатыр. Әлібек Асқаров деген жазушы, Ербол Бейлихан деген ақын Астанадан. Ерементауда екібастұзда жатқан сайлау бай болсын деген ақын ағамыз бар. Ол өте сондай білімді, жаңағы ел үшін, ел ішіндегі жаңағы ескі әңгімелерді, аңыздарды жинақтап, біраз қазақ әдебиетіне көп еңбек сіңіріп жүрген ағамыз ғой. Ол кісі де келді. Сол сияқты өзіміз сияқты жастар бүкіл Астанадан, Петропавлдан, Қарағандыдан, жан жақтан бәрі келіп құттықтау деп жатыр. Бүгін үлкен дүбірлі дүние болады Көкшетауда. Бәрекелді, рахмет. Енді осы ретте сұхбатымызды кішкене аздап үзе тұрып, кезекті айдарымызға кезек берсек, жәдігерлер жаңғырығы. Біз білетін қоқиғаздар Қорғалжын қорығының беткестер мақтанышы болғандықтан барлық келушілер жақын барып көруге тырысады. Олар өте сақ келеді екен, сондықтан қасына бармақ түгілі олардың маңына жақындау мүмкін емес. Қазір осы маңда олардың саны 700-ге жуық. Жаңа көргеніңізде, алдарыңызда бізде 700-ден 1000-ға дейін тақау қоқиғаздарды көріп отырмыз. Және байқасаңыздар, бұнда балапандар мен осы уақытта біз жаңа осы мыңның ішінде 700-дің ішінде балапаны болып шықты. Жаңа өзіміз санақ жүргізіп көрдіңіздер, дұрбаларымыз бар, арнайы өзіміздің дүрбілеріміз бар. Осы мен жетісінде кемде дегенде екі рет осы аумақты аралап өтіп жаңа құстардың санын санап отырамыз. Және мына жолда Саумал көлінізде болып көрдіңіздер, онда мыңдаған үйректі санап өттік. Теңіз көлінің маңында орналасқан Саумал көлінің өзінде 13-14 мың үйрек кездеседі. Оның 2,5-3 мыңын ақбас үйректер қарайды. Бұл құс түрінің саны жылдан жылға кеміп келеді, сондықтан олар Қорғалжын қорығында ерекше қорғауға алынған. Қорғалжын қорығының аумағы ерекше қорғалған, мұнда браконьерлерге жол жоқ. Көлдердегі балықтар да бет алды аулана бермейді. Білместіктен кіріп кеткендер ғана болмаса, осы аралықта аң құс атқан адам баласы болмаған. Қорғалжын қорығына ұдайы бақылау жасап, санақ жұмыстары жүргізіледі. Браконьерлермен күресу жұмысы да назардан тас қалған емес. Себебі бұл аса ерекше қорғалатын аймақтардың қатарында. Работа наша заключается в профилактических объездах территории. Учет птиц, мониторинг проводим. Борьба с браконьерством. Табиғат ананы балаларымыз бен немерелеріміз үшін өсіп келе жатқан ұрпақ үшін қорғаудамыз. Себебі осындай тамаша табиғатты оларды көріп өсулері қажет. Рейдтерге түнделетіп шығатын кездеріміз көптеп болады. Жергілікті халықпен де түсіндіру және алдын алу шараларын жүргіземіз. Бұл аумақтың жер жәннаты екенін түсіндіреміз. Сондай-ақ мұнда өте сирек кездесетін құстардың мекен ететінін айтамыз. Қыс жазға қарамай бар жұмысымыз осы талада өтеді. Жұмысымыз өте қызықты. Барлық аумақта барлау жұмысын жүргізу үшін 2-3 тәулік сапар жасау қажет. Қазіргі талапқа сай құрылғылар мен телескоптардың көмегімен біршама жұмыстарды бітіріп жатырмыз. Қоқиғаздар жылқысы.
Қазақстанға олар наурыз сәуір айларында ұшып келіп, Қазан қарашада Үнді, Пакистан, Иран аумағына қарай бет алады. Жалпы Қазақстанда 25 мыңдай қоқиғаз ұя салады деп есептелінеді. Сондықтан өте көркем де сирек кездесетін құстардың қатары азаймасын деген тілекпен хабарымызды тәмамдаймыз. Келесі жүздескенше аман есен болыңыздар. Құрметті телекөрермендер, есіңізге сала кетейік, эфирде Көкшен Ұры таңғы танымдық көңіл ашар бағдарламасы. Біз тікелей эфирде жұмыс жасаудамыз. Біздің студиямызға хабарласып, қонақтарымызға, меймандарымызға сұрақ қоямыз десеңіздер, біздің байланыс нөміріміз 252505. Біз сұхбатымызды әрі қарай жалғастырамыз. У меня есть к вам вопрос. Кто автор вашего дизайна, вообще оформления книги вашей? Вы сами? Жоқ, өзіміз емес енді. Он дизайнер емес, ол тапсырыс бердік дизайнына. Маған Астанадан Алмас Сырғабаев деген ағамыз дизайн жасап берді, тапсырыс берді. Вот можно, прежде чем вы скажете, почему про дизайн, я скажу свое мнение. Угу. Вот мне кажется, что это такой такая грустная картинка, одинокий человек упустил из своих рук весь мир как будто. Или что? Он такой одинокий, темный. Почему? Енді бір жағынан қарағанда сондай түрлі түсті, тартымды болып көрінеді. Сондай көңілді, бірақ бір жағынан суреттің мағынасын ойлайтын болсам, сондай бір жалғыздық, экзистенциалды көңіл күй, сондай. Неге жалғыздық? Вы одиноки? Аянштайды. Одиноки дегенде одиноки емес. Жақын күнде бір. Одинок. Жақсы, Мерген, сіз. Одан екен. Біз жалғыз емес, біз екеміз. Точно не едім. Вас двое. Бұл енді дизайнына біраз нәрсе жасадым мен. Ойыма келген істедім. Абылайхан Жүсіпов деген досым бар, дизайнер. Ол жаңа сыртын жасады, ішін Қуаныш Дәулетов деген досым. Әр өлеңнің мағынасына қарай сурет салдырдым, кәдімгідей ақшасын сөйлеп, оны жеке төлеп жасаттым. Мысалы, бір өлең, оның ішінде календарь тұрады. Календарьда 30-шы наурыз деп жазылып тұрады. Ол 30-ы деген бір қыздың туған күні деген сияқты. Ең бірінші ашып қалған кезде қобыз мен домбыра тұрады. Домбыраның жаңағы өрнегінде мына жерінде Атығайдың таңбасы тұрады. Мен Атығаймын ғой. Көрдіңіз ба? Сондай көп мелочьтер бар. Сколько подтекста, да? Иә. Бір қыздың суреті бар кәдімгідей, портреті. Ваши девушки? Енді бір өлең жазған қыздың, иә, мысалы. Мына жердің өзінде МР Мерген деген. Сосын прицел. Оптический. Почему прицел? Ну, снайпер ғой, Мерген. Все понятно. Сондай дүниелерді, біраз нәрсе. Со смыслом прям, да? Менің әріптесім Зарина өте махаббат туралы, махаббат лирикасын жазған өлеңдерді өте сүйіп тыңдайды. Сосын бір ақындарға бір кезек берсек, бір өзінің шабытты жырларынан оқып жүрсін. Мне очень нравится ваше стихотворение. Сен үйге барғың келмей, мен жалғыз, жаным жүдеп қалғым келмей. Көңілім алабұртты, аласырды, толқыған дауылды түн айдың көлдей. Байқаймын тоңғаныңды, ақырын ұстап қоям қолдарыңды. Қасыңда сол сәт өлім жазып тұрдым қайтейін, ол да мұңды. Сөз қылдық, ананы бір, мынаны бір, кім біздің жайымызды ұғады бұл. Қосылмай өтеменді тағдырымыз осылай, өтеменді мына ғұмыр. Білмеймін бал ма тілің, кетуім керек пе еді барда ақылым. Сен айттың теңіз, кеме, шетел жайлы. Ойладым көшелерін Алматының, келгенде көктен бізге айналып ап. Жүрегім, жүрегім, жүрегіңе байланып ап. Бір жаққа кетейікші дейміз ылғи, кетуін кетеміз ғой. Қайда, бірақ. Сәрген, ұнады ма? Конечно. Ал енді, Серғазы, өзің. Енді, махаббат туралы бастырасын, махаббат туралы жалғастырайын. Менің патшайым деген. Патшайымы өзіңсің көк пен жердің. Шақадатым бұл менің көптен бергі.
біраз үнсіз тұрдың да көктем дедің, содан соң көктем келді. Сенен өзге қобыла бармамаған, жырым қайда өзіңе арнамаған, Алматыға барайық дедің кенет, содан кейін күз келді, қарға қанат. Айтар дұғам сен болдың, тыңдар әнім, тағдырымды жазады түн қаламың, қарашада жанымдал, дедім сосын қараша үңгәләді. А, хочу спросить у вас, вдруг наши телезрители хотят приобрести такие книги, ваши книги авторские, где им можно приобрести? Они продаются в магазинах или... Қазір белгісіз қайда болатын болар. Негізі Ақмола облыстық кітапханасына сыйға тартамыз, ол жерге артығымен береміз. Және олар әр ауданға жібереді. Қалалық кітапханаларға жібереді. Ал егер де өздері жеке алғысы келетін болса, онда әлеуметтік желіден кез келген уақытта біз тауып алады. Кітаптар қайда болатын, қай жерде сатылатын, болмаса қай дүкенде тұратын, оны әлі шешкен жоқпыз, ақылдасқан жоқпыз. Ну, в библиотеках можно. Жана, өзген меймандарға да қойып кеткен сұрақ. Бесеудің хаты деген тарихта елеулі оқиға білеміз. Неге жетеудің хаты? Неге жетеудің өлеңдері емес? Неге жетеудің сөздер емес, неге жетеудің хаты деп қойдыңыздар? Кештің атауын кім қойды? Енді жаңа өткен ақындар Мерген Тоқсанбайдың басшылығымен ұйымдастырылып жатқан бұл не деп кітап, Мергеннің айтқанымен шыққан деп айтқан болатын. Енді Мерген мырза, өзіңізге қойса осы сұрақты. Жоқ, жетеудің хаты, қуаныш қой, қуаныштан сұраңыздаршы. Оспан. Мына әрқайсымыздың хатымыз ғой енді. Халыққа айтар, ішінде саяси өлеңдер бар. Былай ашық ештеңе айтпасаңыздар, айтпасақ та подтекстпен айтқан дүниелер бар. Соны ақылдастық та сосын жетеуіміздің осы оқырманға жазған хатымыз, халыққа жазған хатымыз болсын. Сол жетеудің хаты деп берейік. Бір жағынан ассоциация сол жаңағы бесеудің хатына түседі ғой. Сол сияқты сөйттік та солай салдық. Қазір мысалы сұрақ бар, сендер неге олай істеп отырсыңдар? Неге бір бірден ұйымдастырып жатқан жоқсыңдар ма деген сияқты бір күдікпен қарайтын кісілер бар. Сондай сұрақпен келіп. Дұрыс па? Дұрыс айттым ба? Дұрыс. Я ранее вашим коллегам задавал вопрос. Какое любимое время года? В плане вдохновения, написания. Сергас, өзі. Произведения. Қыс шығар. Қыс такой видео отырамыз ол. Дала шығар емес. Жалпы қыс көбірек ұнайды. Соңғы кезде байқап жүрмін, әлі қыс сағынасың ба? Қыстың бір керемет күндері болады, қар жауатын, жапалақта қар жауатын, әдемі суреттер. Сосын қатты аяз болған кездерінде біз қатты қызығамыз, сығыр-сығыр. То есть в марте уже после зимы можно будет видеть еще один сборник ваш, да? Как зима закончится? Мүмкін. Ғалым Мәдешұлы шығарам десе, бұл жаза береді. Енді Пушкиндікі күз болды ғой. Жалпы күздің маған әркез ұнайды. Көктемде алмағаштардың гүлдеп жатқан уақыты. Мысалы келе жатасың аллеяда, иә, алмағаштар гүлдеп тұр, сосын ақырын жел тұрады, сосын қар жауып тұрған сияқты аппақ болып шығады ғой, аппақ көбелектер сияқты. Сол момент жаздың алғашқы жаңбыры, иә, мысалы күздегі жапырақтардың ұшып жатқан, табанға тапталып жатқан уақыты, жаңағы қыстағы қарын жауып тұрған кезі. Соны білмеймін, таңдамаймын негізі, бірақ августтың аспаны ұнайды. Тамыз айының жұлдыздар көп ағады ол кезде. Ол кезде мен көбіне кешке таман шығып кетемін да қаланың сыртына, болмаса ауылға барып, сол аспанға қарау үшін ғана кетесің. Жақсы, енді сіздердің шығармаларыңызбен етене таныспын. Жалпы қазіргі жастарға қандай ақындарды оқуға кеңес берер едіңіз, қандай кітаптарды? Серғазын оқысын. Мергенді оқысын. Білмеймін, қазақта мықты ақындар көп қой. Негізі өлең жазамыз деп келген адам ол жас ақындарды емес, ол бұрынғы ақындарды оқу керек. Сол дұрыс. Предлагаю прервать нашу беседу буквально на несколько минут и посмотреть нашу следующую рубрику. Вы не против? Не против. Модно быть красивым. Вашему вниманию, дорогие телезрители.
Бьюти-тенденции, представленные на неделях моды, в большинстве своем сложно реализовать в жизни. Однако некоторые идеи мейкаперов современные модницы вполне могут взять на заметку. Нельзя сказать, что модный макияж сезона осень-зима концептуально отличается от прошлогодних тенденций. Но парочку сюрпризов визажисты нам все же приготовили. Предлагаем вам 5 горячих трендов осени, используя которые вы сможете создать мега-крутой мейкап. Тренд номер 1. Асимметричный макияж. Сегодня уже никого не удивишь разными серьгами или сочетанием принтов в луке, однако использовать в своем бьюти-образе помады контрастных цветов отваживаются немногие девушки. Тем не менее, асимметричный макияж уверенно завоевывает позиции и предлагает отойти от канонических устоев мейкапа, активнее экспериментировать, не стесняться выражать свою индивидуальность и развлекаться. Тренд номер 2. Стрелки от двойных до цветных. Стрелки никогда не теряют актуальности. Модные показы доказали, что в тренде особенные стрелки, поэтому не теряйте времени, начинайте тренироваться. По мнению визажистов, даже самый банальный макияж можно вывести на новый уровень, если использовать блески. Например, широкие длинные черные стрелки будут смотреться необычно, эффектно и дерзко, если добавить к ним серебряный глиттер и стразы. Тренд номер 3. Тотальный нюд. Макияж нюд не собирается создавать позиции среди мод. Тенденции сезона осень-зима занимает одну из ключевых позиций. Для создания эффектного мейкапа девушке потребуется минимальный набор косметики. Тушь для удлинения ресниц, полупрозрачный блеск или глянцевая помада цвета беж, румяна, тени в тон помаде. Брови не должны иметь графичные четкие линии. Идеальный вариант – неокрашенные или высветленные брови. У нюдового макияжа есть одна фишка, без которой образ не станет по-настоящему успешным. Речь идет о безупречном тоне лица. Он должен быть максимально естественным и свежим. Тренд номер 4. Гранжевый смоки-айс. Смоки-айс по праву можно назвать классикой мейкапа. Он предоставляет широчайшее поле для экспериментов, позволяя создавать эффектные дымчатые градиенты не только в привычной графитовой и угольно-черной гамме, но и коричневой, синей, зеленой, фиолетовой. Особенность макияжа сезона осень-зима – нарочито небрежный гранжевый смоки, в котором нет резких переходов и четких линий. Стилисты рекомендуют выполнять его подушечками пальцев и тщательно растушевывать. Тренд номер 5 – кукольные ресницы. Чтобы добиться тонного взгляда светской львицы, девушки наращивали их в салонах с помощью лазерной терапии в домашних условиях, используя различные масла. Однако модные визажисты вносят коррективы в макияж сезона осень-зима. На смену одной устоявшейся тенденции пришла другая. Теперь ресницы должны быть как у куклы. Реснички, мило торчащие в разные стороны, добавляют образу девушки инфантильности, а взгляду открытости и наивности. Құрметті телекөрермендер, эфирде Көкшенұр радиосы таңғы танымдық көңіл ашар бағдарламасы. Біз тікелей эфирде жұмыс жасаудамыз, сұхбатымызды әрі қарай жалғастырайық. Ал енді жалпы екеулеріңізге де қойылатын ортақ сұрақ, алдағы қандай жоспарлар бар? Серғазы. Алда енді жоспар жаза беру, жаза беру. Тағы келесі жылдарға енді кітап дайындау. Жеке шығармашылық кеш беру ойда бар ма? Жоқ, әзірге ондай ой жоқ. Жеке шығармашылық кеш өзі бірекеуін бердік, сол әзірге жетеді деп ойлайм. Енді Серғазыға тағы бір сұрақ қойып кетейін. Мергеннің енді сөздеріне ән жазылған білеміз, оны көп деген республикалық деңгейдегілер, көп әншілер орындап жүр. Ал Серғазы, жалпы сенің сөзіңе сұраныс бар ма? Осы композиторлар сұрап болса ән жазсақ деген? Жоқ, ондай тапсырыстар келіп жатқан жоқ. Жалпы өзім де сондай ән жазуға құштар емеспін. Өлеңімде ондай ән жазуға келмейтін секілді. Қысқа, өз пішіні әнге келмейтін секілді. Өз жалпы мен стилімді әнге жарамайтын секілді. Очень хочется. Жоспар. Жоспар дегенге. Сізде көп жоспар сияқты. Біз ана не жасап жатырмыз. Рух алдаспан деген қоғамдық бірлестік ашқанбыз жігіттермен. Алдаспан сериясы да сол бір жағынан соған сілтеме. Алдағы уақытта біраз осы Көкшетаудың әдебиеті өнері жағынан көп үлес қосымыз деп тұр. Жаңа республикалық форумдар, фестивальдар, қазақтың осы жақта өсіп келе жатқан жастарына өсуге, көрінуге мүмкіндіктер жасау сияқты біраз нелер жасаудамыз. Клиптер, әндер, жаңа әндер жазуға. Енді аларса келесі жылы бір сілкініс болады, біз жасаймыз аларса. Осы енді
кеше осы әлеуметтік желіде Мерген Тоқсанбайдың екеуміз деген өлеңіне арнайым сол алдаспан Рух алдаспан. Рух алдаспан сериясы бойынша бір жақсы несі шыққан болатын, бейнебаян шыққан болатын. Оны арнайы жалпы осы бір демеу жасады ма, әлде өзіңіздің тарапыңызға шыққан бейнебаян ба? Ол Манарбек Қыдырбайұлы деген осында досым бар. Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының лауреаты, театрда жұмыс істейді. Сосын Хакім Хасанбай деген досым. Сол бар. Рүстем Мұстафарханов. Сол жігіттер бір күні отырып, "Әй, сен кітабыңа мынау кітап шығарып жатырсың, бір жақсылап жарнамасы болатындай бір дүние жасайық" деп. Сосын не істейміз? Өлеңді ақтара отырып, "Клип түсейік мынаған" дейді. Манарбек айтады. Сосын жақсы дедім да. Содан олар сценарийдің бәрін бастан аяқ жазып шықты. Мен тек кіммен түсем, сосын кейін қай күні түсем, сол күні беріледік та сьемкаға жүріп, қалған монтажын жаңағы жазылуын түгел өздері жасап берді. Балалар жасап берді. Жақсы, енді бізге берілген уақыт өкінішке орай шектеулі. Енді бір-бір шабытты жырларыңыздан оқи қойыңыздар, содан кейін қоштасатын боламыз. Жылқышы деген өлең бар. Жалпы ауылда бірге өскен, құлынтай дейді өсіп кейін, қырда бірге түлкі қуалап өскен достарыма арнаған. Жоғалып кеткен. Мен естіп тұрған шығар. Жылқышы. Айлы түнде жылқы болды баққаным, айғыз көлде түлкі болды атқаным, аймаңдайлы ақ бақайды көрдің бе, ай астында шашын тарап жатқан үр, үрдің әнін күндіз тыңдап, кеш тыңдап, құл көлдің жағасында кештің бақ, жез тағалы жез күреңді көрдің бе, әй жез тырнақ, жез тырнақ, қара судың бойы толы үрейгі, қара судың жағасында түнейдел, сүлік қара кетіп еді суатқа көрдің бұны, су иесі Сүлеймен, шер толқыған, шегір көзді қара түн, жықпыл таудың жын жайлаған қолаты, әй қақаман, уа қақаман, қақаман, қайда менің шегір көзді торатым, сақ-сақ күлді ну қоғалы сайда су, соқпақ жолдар көңаяқтың айласы, обыр отыр моласында атамның қасқа құлын, қырау-қырау қайдасың, қара жолдың бойында отыр бір кісі, қара томар, күлдіргіштің күлкісі, пері қызы боп шықпаса егедау, айғыз көлдің түлкісі. Бәрекелді. Енді Серғазы, сіз біздің Көкше Нұра деген кітабымыз, кітапшаңыз бар, соған өзі жылы лебізіңізді жазып кетеріңіз. Ал Мерген ақын өзінің бір шабытты жылы оқысын. Слетеде деген өзен бар. Бестеуі Степногор жақта. Аға өтеді сол жақтан. Сол жаққа барған уақытында Слетінің жағасында бір өлімдер циклы туған. Соны оқып берейін. Екіншісі. Ақжарқын. Жел мүжіген жартастар, күн кемірген, сырақтарып бер өткен күндеріңнен, ақжарқын келмеді ме айтыңдаршы, тәжгей бап даланың гүлдерінен, сусылдаған қамыстар, жағадағы, жалықтырып өмірі қаладағы, ақжарқын келген шығар, көрдіңдер ме, бір кездеспей қойдаттың маған әлі, ей қиыршық құм тастар, жанарынан күн күліп, таң шығып қабағынан, ақжарқын келген шығар келген болса, сүйдіңдер ме үлгеріп табанынан, осы сілеті қарт өзен жатқан ағып, не айтасың сен маған мақтанарлық, ақжарқын аққу келіп шомылдыма, қанатын күн бататын шаққа малып, осындай сұлулықты көрсеңіздер, айтыңдаршы кетейін жүрегіммен жаттап алып. Бәрекелді. Олай болса, құрметті қонақтар, бізге берілген уақыт өте шектеулі, өте аз. Бүгінгі сіздер кештеріңізге сәттілік тілейміз. Көкше телеарнасы міндетті түрде сәлем екеуіміз баратын боламыз. Алда да сіздерге шығармашылық табыс, жұмыстарыңызға жеміс тілейтін боламыз. Құрметті телекөрермендер, өкінішке орай Көкше Нұры таңғы танымдық бағдарламасына берілген кезекті шығарылым уақыт шектеулі. Арайлап атқан әр таңдарыңыз шуақты болсын десеңіз, Көкше телеарнасымен бірге ояныңыздар. Аман сау болыңыздар, келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар. С вами был мой соведущий Абзал и я, Зарина. Желаем вам позитивного настроя, ярких событий, великолепного настроения. До новых встреч! Бұл ән нақты ешкімге арналмаған, бірақта барша қазақстандық арулардың құрметіне 18-ге толып жатқан, 18 жасын сағынып жүрген
барша арулардың құрметіне арналған. 18-е болған қыз. Ақыл айтса анасы бұртияды. Табатындай жол жалғыз. Көбелекті алауға ұмтылады. 18-е болған қыз. 18-е болған қыз. Сегізге толған қызлайлар.